Латын әліппейін бекітуде шатаспау шарт. Кеше депутаттардың талқысына түскен 25 тамба 8 диаграфтан тұратын әліппей нұсқасы профессорлар мен студенттер арасында қызу талқылануда. Осы ретте ең оңтайлы нұсқасын таңдап, тайға тамба басқанда бекіту маңызды. Кейбір әріпті жазу үшін екі тамбамен белгілеу ережесін түсіну қиындық тудыруы мүмкін. Мәселен, мамандар дайындаған жаңа әліппейде ә, ө, о, ү әріптері диаграфтық, яғни қосалқы тамба мен белгіленбек. Қалған төл тамбаларымызда дәл осында екі бірдей дауысты дыбыстармен белгіленуі мүмкін. Әйтсе де кейбір мамандар бір әріпке бір ғана тамба жазу жеткілікті деген пікірді алға тартуда. Мысалы, өні оның үстіне ноқат қою арқылы таңбалады, әні оның үстіне ноқат қою таңбалады. Сол сияқты әр дыбысқа бір-бір таңба дегенде бұл біздің ойымызша сол кішкене ойға қонымдылау сияқты. Қазір енді ол компьютердің пернетақтасында жоқ деп жатыр ғой. Ол техника қолдағы адамның қолымен істеліп жатқан зат қой бәрі де. Оның бәріне қазір мысалы 42 әріпімізді сыйғызып отырмыз ғой пернетақтаға. Сол сияқты онда жасауға болар еді. Парламенттік тыңдау кезінде де ұсынылған нұсқаның жетістіктері бар.